Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгін күнін анлатпасына назар аударыңыздар. Бұқаржау ауданындағы Ботақара ауылының жұрты биліктегілердің көмегіне мұқтаж. Соңғы екі айдан бері толассыз жауған жаңбырдан мұндағы 50-ге жуық тұрғын үй жарамсыз күйге айналған. Қарағандыда бір топ ана бала арбаларымен жолды бекітіп наразылық білдірді. Өйткені жұрт сағыша созылған жылу құбырларының жөндеуі жүйкемізді әбден жұқартты дейді. Шенеуніктік дөрекілік. Балағат сөздер үшін мемлекеттік қызметкерлер бірнеше мәрте көпшіліктің алдында тәртіпке шақырылса да шенеуніктердің тарапынан дөрекілік фактілері азаймай отыр. При разговоре я действительно допустил нецензурную речь. Это просто не оскорбляет кого-то. Это был выходной день. Бұқаржау ауданындағы Ботақара ауылының жұрты биліктегілердің көмегіне мұқтаж. Соңғы екі айдан бері толассыз жауған жаңбырдан мұндағы 50-ге жуық тұрғын үй жарамсыз күйге айналған. Өйткені көбі саманнан тұрғызылған екен. Ауылдықтардың мұнын біздің тілшілеріміз де тыңдап қайтқан еді. Райхан Бегдарованың отбасында өзінен басқа тағы 7 адам бар, бірақ қазір балалары жақындарының үйлеріне жіберіліп, жолда секеуі есік алдында тұрған көлікті паналайтын болды. Өйткені тоқтаусыз жауған жаңбырдың салдарынан өмір сүрген баспаларының шатыры опырылып, ортасына құлапты. Қыс келе жатыр, күн суытады, әлі жаңбыр жауады дейді. Енді бізге жолдан берсе көмектерін, хотя бы мына екі шиді жабатындай. Әкімшілік не деп жатыр қазір? Білмеймін. Көмектесеміз дейді, деді. Мен өзім барған жоқпын, қызым барды, мына кісілер жүгіріп жүр ғой. Береміз, көмектесеміз деп айтты дейді. Енді бүгін естігенімше ол кісі үлкен әкім. Барлығы риза, бәріне көмектесті деп айтты дейді. Қайдағы көмек, мұның тұрмында жоқ. Жанар Ахметованың да бала шағасы қазір туысқандарының үйінде, бірақ жақындары болса да онда ұзақ мерзімге дейін қала алмайды дейді ана. Мен енді мынаның бәрін қалай өзім жалғыз істеймін, строй материал әкеп береміз дейді. Ол строй материалды әкелгенмен маған жұмыскер керек қой, мен оның бәрін бірдеме қылдырып жалдауым керек қой, оның бәрі ақшаға келіп кенеледі. Мен өзім қазір баламен бірсе мына үйді, бірсе мына үйді, менің балам әлі бірге де толмаған бала. Жаңбырға төтеп бере алмаған мына үйлердің салынғанына 90 жыл болған. Қабырғалары жантайған баспаналардың шатыры бөлініп, қас беті де құлағалы тұр. Ботақара ауылы тұрғындарының дені зейнеткерлер мен көпбалалы отбасылар. Жарамсыз болып қалған үйлерді қалыпқа келтіруге көбінің жағдайы жарамайды. Сондықтан жұртшылық көмекті жоғарыдан күтеді. Үйлері қирағандар жәрдемақы талап етсе, жөндеуге келетін баспана иелері құрылыс заттармен қарық қылса екен дейді. Бірақ әкімдіктегілер жеке үйлерді қалыпқа келтіруге ақша қарастырылмағанын айтады. Дегенмен қол үшін демеушілер созуы мүмкін дейді. Әлеуметтік портретін құрдық. Қай үйлерде мүгедектер бар, неше жетім бала бар, жалғыз басты ана қанша, жалғыз басты әке қанша деген сияқты, соның бәрін анықтап жүріп шықтық комиссияны. Енді кезекте бұл кісілерге біздің тарапымыздан көрсетілетін көмек мәселесі. Бұл кезде біз спонсорларды тартамыз. Спонсорлар арқылы тұрғындарға құрылыс материалдарын сатып береміз. Бүгінгі таңда аудан көлемінде төтенше жағдай жарияланбаған бюджеттен қаражат бөлінбейді. Бірақ демеушілердің көмегі барлығына бірдей жетпейтінін әкімнің өзі айтып отыр. Сондықтан тұрғындарға баспаналарын өз ақшаларына жөндеуге тура келеді. Мирамгүл Алқынбаева, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда бір топ ана бала арбаларымен жолды бекітіп наразылық білдірді. Өйткені жұрт сағыша созылған жылу құбырларының жөндеуі жүйкемізді әбден жұқартты дейді. Айтуларынша қаладағы оңтүстік шығыс ықшам ауданындағы орталық жолы жабылып, барлық көлік ауланың ішімен жүретін болған. Ал бұған дейін бірнеше рет айтылған талаптарын әкімдіктегілер орындауға енді ғана кірісті. Балаларының өміріне алаңдаған 15 шақтана бүгін республика даңғылының жолын бекітті. Өйткені онсызда шаңғытын шыққан жұрт бұдан арыға шыдай алар емес бізде. Атқамінерлердің жылу құбырларын жөндеуге жапқан жолдың кесірінен ауланың ішімен жоғары жылдамдықпен жүретін көліктер халықтың мазасын қашырды. Мы говно, материли, хотели. Давили, вот, скажи, давили. Ладно, это все. Просто, я говорю, у нас в подъезде живет люди, у которых инсульт. Причем
пьем периодически, давление подскакивается. Вы понимаете, что если что-то пишут, скоро уже к нам не проедет. Ты что, немедленно едут, когда здесь больше... Кептеліс болған кезде ақырын жүреді, ал көлік жоқ болса, әсіресе кешкі уақыттарда қатты жүреді. Балаларымыз үшін қорқамыз. Аула арасымен жүйткейтін көліктер жұрттың жүйкесін екі апта бойы жұқартып келеді екен. Содан бері тұрғындардың үйлеріне кіріп шығуы мұңға айналыпты. Осылайша ашулы тұрғындар көліктер ауламызды айналып өтсін деген талап қойып отыр. Ал бұған дейін халықтың жанай қайына құлақ аспаған әкім қаралар тұрғындардың қауіпсіздігі үшін енді ғана алаңдайтындарын білдірді. Бүгін тұрғындар мен балалардың қауіпсіздігі үшін шаралар қолға алынды. Қазір олардың көбі атқарылып жатыр. Бұдан былай көліктерін ақырын жүруін қатаң қадағалаймыз. Демек, шенеуніктер ауладағы көлік қозғалысын тоқтатпайтын болды. Тек кейіннен көшенің маңына қозғалыс шектелді деген жол белгісін ғана қоямыз дейді. Ал жолы жабық республика даңғылындағы жылу құбырлары әлі екі аптаға жуық жөнделеді деген ақпарат бар. Мерамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық полиция қызметкерлері Соқыр шеп бекетінде Шу Астана бағытындағы автобус жолаушыларының бірінің сөмкесінен 18 килограммнан астам марихуана есірткі затын тәркіледі. Әрі көлеміндегі наша өнімін анықтауда тәртіп сақшыларына Зара есімді лабрадор иті көмектескен. 3-ші тамыз күні Көкнәр жедел алдын алу іс-шарасы барысында Шу Астана бағытындағы автобус тоқтатылды. Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті кинологиялық қызмет орталығының Зара атты қызметтік іздестіру итінің көмегімен автобусқа жүргізілген тексеріс жұмыстары кезінде ішінде марихуана есірткі заты бар сөмке табылды. Оқиға орнында жүктің иесі ұсталды. Ол 29 жастағы Теміртау қаласының тұрғыны екені анықталып, мойындау көрсетпе белгілерін берді. Оқиға орнында 29 жастағы Теміртау қаласының тұрғыны ұсталып, мойындау көрсетті белгілерін берді. Аталған факты бойынша бүгінгі таңда Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296 бабы 4 тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Ұсталған азамат уақытша ұстау изоляторына қамалды. Айта кету керек, жыл басынан бастап облыстық ішкі істер департаменті кинологиялық қызмет орталығының қызметтік іздестіру иттерінің көмегімен заңсыз айналымнан 200 килограммға жуық есірткі заты тәркіленген. Оның ішінде 23 килограммнан астамы героин есірткі заты. Қарағанды облысында екі адам кәріс құдығында уланып қайтыс болды. Әуелі 17 жастағы бала көз жұмып, артынша жеткіншекті құтқаруға құдыққа түскен 42 жастағы азаматта сол жерде жан тәсілім етті. Оқиға Асакаров ауданындағы Қарағанды бақыт мұнай жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің маңында болыпты. Кәмелеттік жасқа толмаған бала тереңдігі 3 метр құдықты тазалаймын деп бірінші түскен. Бірақ кенеттен өзінің жаман сезініп, есінен танып құлаған көрінеді. Кейін құдыққа жеткіншекті шығарып алмақ болған азамат та кіреді. Бірақ екеуі де оқиға орнында көз жұмған. Диірмен кешенінде орналасқан құдықтың бірнеше жылдан бері иесі болмай, әлдекімдерге жақындағанда қолданысқа берілгені белгілі болды. Қазір тергеушілер адамдардың неден уланған анықтау үшін тексерісті бастады. Ал Асакаров аудан әкімшілігінің мамандары болған жағдай туралы білмейтін болып шықты. Вообще не слышали об этом? Вообще об этом не слышали? Нет. Я вчера работа ушла, я ничего не знаю. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арна қосулы болсын. Данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Асакаров ауданына қарасты Трудовой ауылдық округінің әкімі Әбдіқасым Садықов дөрекілігімен елге танылды. Шенеунік көршісін балағаттаған. Дегенмен оқиға демалыс күні әкімнің үйінің маңында орын алған. Ауыл тұрғыны әкімнің балағат сөздерін диктофонға жазып алыпты. Бүгін мемлекеттік қызметкердің қылығы әдеп кеңесінде талқыға салынды.
Абдықасым Садықов мемлекеттік қызметте 20 жылдан астам уақыт еңбек етіп келеді. Мансабының соңғы 9 жылында ауыл әкімі қызметінде. Сөзінше ауылдасы екеуін арасындағы керіс ұзақ уақыт бойына жалғасып келген. Көршісі үнемі әкімді құйтырқы әрекеттерге итермелейтін көрінеді. Және барлық ұрыстарын диктофонға жазып алатын әдеті де бар екен. Ол кісі 2 жылға жуық уақыт бойы менің сыртымнан арыз жазып жүр. Ал бұл оқиға менің өз үйімде орын алды. Менің үйіме келіп, мені осы әрекетке баруыма итермеледі. Мен тікелей оны балағаттаған жоқпын. Әкім тәртіпке келемін деп уәде берді. Дегенмен мемлекеттік қызметкерге қатан сөгіс жарияланды. Бұдан бөлек әдеп кеңесінде облыстық мәслихат аппаратының жетекшісі Қаржыға Нүркеновтің ісі де қарастырылды. Шенеунік қызметтік көлікті жеке қажеттіліктеріне пайдаланғаны үшін айыпталуда. Человек 12 часов ночи на служебной автомашине, его остановили возле магазина «Магнум», когда еще он был в отпуске. Тәртіптік кеңес мүшелері шенеунікке алғашқы жаңылысу үшін ескерту жасаумен шектеліп, тәртіптік істі осылайша жабуға шешім қабылдады. Келесі кезекте Жезқазған қалалық салық басқармасының жетекшісі сынға ілікті. Себебі мемлекеттік қызметкер әйелінің жеке кәсіпкер екендігін жасырып қалған. Обязан в письменной форме уведомить своего непосредственного руководителя или руководства о возникшем конфликте интересов или возможности его возникновения, как только ему станет об этом известно. Дегенмен бұл жағдайда да кеңес мүшелері істі жаба салды. Себебі Жезқазған қаласының бас салықшысы әйелі тікелей өзіне бағынышты емес екендігін дәлелдеп ақталып шықты. Сөзінше кәсіпкер жұбайы Сәтбаев қаласының мемлекеттік кірістер басқармасында тіркелген. Ал заң жүзінде бұған тыйым салынбаған. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал 1-ші сынып оқушыларының ата-аналарына кітап сатып алудың қажеті жоқ. Биылғы жылы мектеп табалдырығын алғаш аттайтын бүлдіршіндерді мемлекет бюджет есебінен толықтай оқулықпен қамтамасыз етеді. Дегенмен оқулық жетіспеушілігі мәселесі мұнымен шешіле қоймайды. Жаңа оқу жылындағы білім саласына енгізілген жаңашылдықтар жайында келесі сюжетте. Білім және ғылым министрлігінің шешіміне сәйкес, биылғы 1-ші сынып оқушылары жаңартылған мазмұндағы оқулықтарды пайдаланатын болады. Әр 4 жыл сайын оқулық жаңарту әдеттегі жағдай. Мәселен, өткен жылы 4-ші, 5-ші, 6-ші және 11-ші сыныптардың кітаптары қайта құрастырылып басылған болатын. 1-ші сынып оқушылары бюджет есебінен толықтай кітаппен қамтылатын болады. Ал 2-ші және одан жоғарғы сыныпқа балалары баратын ата-аналарға жетіспеген оқулықтарды өз қаражаттарына сатып алуға тура келеді. Бірінші сыныптың оқушылары бар ата-аналарға бірінші сыныпқа оқулық сатып алып керек емес. А басқа кластар, екінші кластан бастап 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, олар былтырғы жылдан қалған, алдыңғы жылдан қалған, сонымен қатар бізде мынау райондар бар, аудандар. Аудандардан облыстық білім басқармасы бізге ескі оларды артық оқулықтар, себебі оларды оқушылар кетіп жатыр, көшіп жатыр қалаға. Солардың артық оқулықтарын беретін мектептік кітапханада қорындағы бар оқулықтарды біз таратамыз. Бірінші кезекте әлеуметтік жағдайы төмен және көп балалы отбасынан шыққан оқушылар кітаппен қамтамасыз етілетін болады. Кітап жетпей қалған оқушылар үшін қажетті әдебиет атауы, авторы мен сатылатын жері жайында толық мәлімет мектеп кітапханаларында мамыр айынан бері ілініп тұр. Тағы бір жаңалық, биылдан бастап 1-ші сынып оқушылары 5 күндік білім алу кестесіне көшеді. Биылғы жылы 1-ші сынып оқушылары жаңа оқулықпен бастайды. Осы 1-ші сынып оқушылар биылдан бастап 5 күндік оқу болады. Ал қалған кластар, қалған сыныптар 2-ші кластан бастап 11-ге дейін олар сол жылдағыдай 6 күн оқиды. Келесі жылы бұл жай-жайдан жылдайды. Келесі жылы 2-ші, 5-ші, 7-ші сыныптар ауысады. Сол кездерде олар 5 күндікпен. Яғни 2016, 17, 18, 19 жылы оқу жылының басына дейін осылай өтпелі кезең деп айтуға болады. Осылай сатылап өтеді. 19 жылдан бастап бірден 12 жылға дейін барлық кластар толығымен өтеді. Ал 2019-2020 оқу жылынан бастап химия, физика, информатика және биология пәндері ағылшын тілінде оқытылады деп жоспарланып отыр. Ол үшін ағымдағы жылдан бастап республика көлемінде дайындық жұмыстары жүргізіледі. Атап айтса, ұстаздарды оқытып, шет тілде оқулықтар дайындалады. Ал көпшілікті толғандырып жүрген 12 жылдық білім беру жүйесі де 2019-2020 оқу жылынан бастап қана енгізіледі. Себебі сол жылдан бастап мектеп алды даярлық топтары таратылып, 1-ші сыныпқа бүлдіршіндер 6 жастан бастап қабылданатын болады. Алмас Мұсабеков, Жасылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
ArcelorMittal Теміртау жұмысшыларын тағы да қысқартпақ. Есепші, жүкші мен тағы да бірқатар мамандарға алпауыт компанияның басшылығы жұмыстан өз еріктерімен кетуді ұсыныпты. Жұмысшылар ArcelorMittal өкілдері бұл әрекеттерін себебін де түсіндірмегенінен ашулы. Сондықтан арыз жазудан жаппай бас тартып отыр. Ал бүгін әділдік іздеген 8 адам облыстық прокуратураға келді. Ну, собственно, все у нас вышли и сказали, что мы будем судиться. Во-первых, нам никто не предоставил акт результатов проверки. Рымтай Көрпебаева ArcelorMittal компаниясында есепші қызметін 37 жыл бойы адал атқарған жандардың бірі. Бірақ бүгін бұл жұмысымнан айырылудың алдында тұрмын деп зар илеп отыр. Сұрақсы 9 адамды жұмыстан кетірудің амалын іздеген компания өкілдері себебін де түсіндірмей қойды дейді. Сондықтан облыстық прокуратураға мұңдарын айтып келген жандардың көмір департаментінің директоры Евгений Ромашкин өзінің командасын жинағысы келеді деген күдігі басым. Сейчас приглашают, вот уже на этой неделе приезжают 4 специалиста. Они тоже все граждане, очень хитро, но все с Луганска и с Донецка. 4 специалиста. Я прекрасно понимаю, что я на этом месте не нужна, потому что на мое место тоже везут человека. Кездесуге еліміздегі бас прокуратурасының заңдылығын қадағалау бойынша департаментінің басшысы Марат Сексенбаевтың өзі қатысқаннан проблемаларын айтуға келгендердің қарасы қалың болды. Түрлі ауруға шалдыққаннан бар жиын құлыф талай жылдан бері мүгедектікке қол жеткіз алмай жүргенін айтады. Сонымен бірге жарық пен су мәселесін арқалап келген Қайрақта ауылының тұрғыны да шағымын жеткізді. Біз 15 жылдан бері аудан әкімшілігінің есебінде жоқпыз. Бізді халық деп есептемейді олар. Біз айтсақ, бізді керек қылмайды. Даже кустурный чел бомбай. Зам последний Шалаев говорит, вручи, следователь говорит, вручи. Я говорю, извините, говорю, как вручить? Говорит, мы с вами договорились, по-моему, следственным действием. Никаких следственных действий не будет. Нам прокуратура сказала дело закрывать и отправлять. Айтқан түйткілдерді қойын дәптерлеріне жазып отырған құзырлы орган өкілдері барлығын тексеріп шешеміз дегеннен аспат. Ал қабылдауға 40-қа жуық адам қатысты. Айта кету керек, бас прокуратураның өкілімен қарағандылықтар алғаш рет кездесіп отыр. Ендігі кездесу Жезқазған қаласында өтпек. Мерамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жергілікті полиция қызметінің мамандары қылмыс орнына алғашқы болып жетеді. Қоғамдық тәртіпті қадағалау мақсатында олар күн сайын кезекшілік атқарады. Бұл жөнінде Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасының бірыңғай гарнизондық бөліну барысында айтылды. Саптық жиында сондай-ақ тәртіп сақшыларының дайындықтары мен қорғаныс құралдарының бар жоғы да тексерілді. Гарнизондық бөлінуге жол патрульдік қызметі учаскелік инспекторлар мен ювеналды полиция ұлттық ұланның әскери қызметкерлері қатысты. Бұлардың барлығы да қала көшелерінде қоғамдық тәртіпті қадағалауға жұмылдырылған. Құжаттар, қызметтік киім мен қызметтік тапанша, барлығы да орында болуы қажет. Қорғаныс құралдарының бар жоғына да басты назар аударылды. Тінту және жеке тінту сот санкциясымен ғана жүргізіледі. Ал егер де азаматтарда қылмыс белгілері айқын көрінген жағдайда бұл санкциясы жүргізілуі мүмкін. Сол себепті бір айғақ затты екі рет алу жүргізілуге жол бермес үшін, егер де тоқтатқан адамдарымызда қылмыс құралдары немесе айғақта басқа да айғақ заттар болған жағдайда оқиға орнына жақын маңдағы полиция бөлімінің тергеу тобын шақырыңыздар. Соңғы уақытта барлық полиция қызметкерлері үшін бұрынды кеудеше кию міндеттелген болатын. Жергілікті полиция қызметінің басшылығы террористік қауіптіліктің сары деңгейі аймағымызда тағы бір айға ұзартылғандығын қайталап өтті. Жаяу және көлік патрулі жасақтарына ерекше белгілерімен көңілге күдігі алататын тұрғындарды бақылауды тапсырды. Сегодня в целях поднятия боеспособности. Бүгін қаламызда қоғамдық тәртіпті қадағалауға кезекшілікке түсетін полиция қызметкерлерінің әскери біліктіліктерін көтеру мақсатында бірыңғай гарнизондық бөліну өтті. Бұған жергілікті полиция қызметінің жеке құрамы жұмылдырылды. Жол патрульдік полиция мен учаскелік инспекторлық полиция, ювеналды полиция және 54-51 әскери бөлімінің сарбаздары да қатысты. Жергілікті полиция қызметі ағымдағы жылдың қаңтар айында ғана құрылған болатын. Жеті ай ішінде жаңадан жасақталған тәртіп қадағалаушы орган өз жұмысының маңыздылығын көрсетті. Басты көрсеткіш бұл қоғамдық орындардағы тәртіп бұзушылық көрсеткішін төмендеуі. Гарнизонды бөліну салтанатты шерумен аяқталды. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.